Қазақстан 2050 стратегиясын жүзеге асыру үшін жастар жаңа әдісті пайдаланбақ. Бұл туралы бүгін Астанада болашақ қауымдастығы ұйымдастырған республикалық семинар барысында мәлім болды. Тақырыбы да елдің басты даму құжатымен байланысты. Қазақстан 2050. Даму сценарийлері атты форсайт болжамдау. Яғни кез келген кәсіп түрін зерттеп, оның болашағын болжау форсайт деп аталады. Семинардың мақсаты зерттеудің форсайт секілді әдісін байқаудан өткізу, өзіндік жобалар мен бизнес идеяларды дамыту. Ол үшін бүгін мамандар белсенді жастарға зерттеу жасаудың тиімді тетіктерін айтты. Нарықты зерттеген кезде жаңағы нақты ұсыныстарды келтіре отырып, біз елеулі нәтижелерге қол жеткіземіз. Яғни біздің экономикамыздың дамуында қандай да бір саланы алатын болсақ, шағын және орта бизнесті алатын болсақ, сол кезде мысалы көптеген ұсыныстар жасауға болады.